ішіңізден. Алла тағала аян береді. Өзінің аруағы шырылдап жатыр ғой. Жете алмай жатыр ғой. Оған түс көрмейміз біз. Бәрі бізде жақсы. Бізді аруақ мазаламайды дейді. Ол мазаламағаны қорқынышты ғой ол. Тастап кеткені. Ана тоқ айтады ғой, 40 күн түс көрмесең, аян көрмесең, сен онда өзіңді өзің ойла, неге мен түскі аян көрмей жатырмын, жетекке алмады деген сөз ғой. Онда біз оңға не солға шығып кеттік деген сөзі, иә? Содан кейін тағы бір екінші мәселе жаңа айттың ғой. Біз өзіміздің тәжірибемізден көрген нәрселерді, тәжірибеден өткендерді айтып жатырмыз. Бірақ сонымен қатар ата жолының құндылықтарын, ілім біліммен ұштастырып айтып жатырмыз. Сонда қызық болады ғой кісілерге. Келтіріп жатырмыз. Мынау былай екен. Апада мысалы аз уақытта жүрсе де өзінің тәжірибесін бұрынғы өткенін қазір жастар естіп қалса екен, осыны пайдаланып қалса екен деп нетеді. Енді бізде екі аққу бар ғой, Баянсұлу Бағдат. Ол кісі ана қыз дүниеге барып келді ғой, тылсымда. Қолымда деп отыр. Екеуі де ауырды қатты. Екеуі тозақты көрген ғой. Тағы да көргендер бар. Сонда Баянсұлу айтады екен, мен мына жақта түк істеген жоқпын ғой деп. Мәрва, мен бірден айтайыншы. Мен әлгі сен айтып отырған Баянсұлу менің құрдасым Бағдатта да көрдім. Бет әлпеттерін көрдім. Өмір кетіп, бойынан тыстап кетіп бара жатқан көрдім. Енді айтшы жалғастырып. Рас өмір кетіп бара жатты бойларынан. Бірақ та қалай қайтып келді? Жандары кетпей. Жандары енді өксілер бірінші тағы бір мүмкіндік беріп отыр ғой, Алла тағала. Сонда олар сұраған ғой, мүмкіндік берші. Енді Бағдат айтады, сенде амал жоқ деп айтты дейді. Енді ол кісі Тоқберген ағаның алдында, міне Бағдатты айтайықшы, Бағдаттың алдында бірінші жолдасы кетті ме? Сосын әкесі кетті. Енді ал балалары жас. Бағдар беретін кім? Бағдат қана қалды ғой қазір. Бір айтып қарасаң. Енді Баянсұлудың отбасында сондай жағдай ғой. Жолдасы әлі бұл жолға бет бұрған жоқ, балалары, келіндері жас. Егер бұл кетіп қалса, бұларға, аналарға кім жол көрсетеді? Және бұлар тағы да ақталу амалдарын жасады. Қатын Құран мен құрбан малды тек бірінің артынан бірін шалды. Қарашы, 3-4-тен салды, амалдар жасады. Ал енді мен тағы бірден айтқым келген жаңа сөз. Енді Баянсұлудың жолдасы да ауырды ғой, қатты. Қатты ауырды. Ол сұңқар ма еді? Сұңқар. Бет бұрмай. Ауырғанда ол онша мойындамай жүрді ғой. Қатты ауырғанда сезгені сондай. Маған құрбан шалыңдар деп қатарынан мен ғана 2-3 құрбан шалды. Қарашы. Келді ғой ортаға. Ол да аман қалды ғой ол кісі. Зүмірейіп келді ғой. Зүмірейіп келді. Жан тәтті ғой. Тәтті. Бірақ та сосын ұмытамыз ғой. Сендеміз. Содан кейін біраздан кейін жақсы болғаннан кейін ұмытып кетті. Қарашы міне. Енді осыны көрдіңіз бе, қазір бәрін бірдей біз ерте алмаймыз. Бірақ та енді жанымызда жүргесін апа айтпақшы, балаларын болса екен деп ойлаймын. Иә, қыздарым неге шығасын, ол бәрімізде болып жатыр ол. Иә, бәріміздің отбасымызда бар. Осы жағдай. Енді сол Алла тағала біздің біліп білместен қатемізді кешіріп, жаңағы түзеп, соларға не қалды, не ауыртпалығымызды қалдырмасақ екен деген мақсат қой. Мен мысалы тағдырымызды тазалап кетсек, ана арттағы ұрпаққа салмақ салмай кетсек деген ой ғой. Менің мысалы анам ауырды. Көп ауырды. Сол кезде мен ойлайтын да, ама анам ауырып жүр, мен де сондай ауырам ба деп. Тағдырға біз қайталанады екен ғой. Иә. Сосын ағам ауырды. Сонда мен де бір жатып қалған кезде ойлайтын да, 2005 ата жолына түсті жерінен бір мен де солай болам ба, неге мен жата берем? Бәрі бар қызығушылық жоқ өмірде. Содан түңіліп жаңағыдай өзім ізденіс істеп отырмын. Ивановпен де айналыстым, ашықтым да, намазды оқыдым. Бірде көмек болған жоқ. Бірақ та кішкене жеңілдік болады да, қайра басталады. Содан тек қана осы Түркістанға 2005-те барып келгеннен кейін, Бесатаға барып келгеннен кейін ұйқым жақсарып, түсім аян ала бастадым. Сосын мен айттым, мына маған берген бақ қой, неге ұстамасқа? Әрине, оңай емес. Бұл деген жасқа келгеннен кейін қызмет істедік, үкіметтің жұмысын жүгіріп жүрдік. Менің өз бір сондай нем бар да, анандай беріліп істеймін да, өзім шаршатамын. Енді ол да керек неге? Енді оны да бір тәртіпке келтіру керек, өйткені күшті кетіріп алмау үшін оны да тәртіппен ету керек. Сондан ойлайтын да енді осы демалсам деген сияқты. Сонда бірде Батада маған орта ашқан кезде Айшебенің батасы түсті. Жұмыстан келе жатырмын, сонда
ата-аналар айтады екен, жанымда жүрген мұғалімдер, мына Мәруан мұғалім қалай ол емші болады деген сияқты ауылда естілді. Сосын айтамын, ей Алла тағала, енді жасым келді, енді маған мен енді босатшы деген сияқты аққулық қасиет алдым. Бірақ та көріп тұрмын, енді бұның жұмысы оңай емес. Сонда маған батады Айшебен айтқаны, жасым келді деп айтпа, ертең жасарасың, сенің бұл деген бағың ата жол деп. Солай енді мен қазір бәрін айта алмаймын, сондай бір жақсы өзіме жауап келді де, солай мекен деп. Содан екінбесе жүрміз ғой, тәуба деп, бұдан ешқандай жамандық көрген жоқпыз. Бірде сөз естиміз, бірде күледі, молда болып кетті деп, бірақ та оған мән бермей алға келе жатырмыз. Мынау ағаға да келгеннен кейін сондай сөздер естіп жатырмыз. Енді ең басты мына туыстың араласамыз ғой, бізді түсінбейді. Біздің енді жаңадай тамақ ішпегеніміз, оның бәрі уақытша деп айтамын. Шында уақытша, ел тазарады. Әлі бұрынғы ата-бабам сияқты қонақжай болып, бір-бірімізге барамыз, той да жасаймыз. Енді қазір уақытта өзімізді тазартып жатырмыз, өзіміздің ішіміздегі кемшілікті жеңіп жатырмыз. Ол да оңай емес, сыртымызға көрініп қалады. Оларға да біздің бір жаман мінезіміз көрініп қалады. Сондықтан енді сондай неде жүрміз. Енді өз арамызда кеше мысалы барып келе жатырмыз, кіші керуенде, бір сондай бір қиыншылық болды. Ол болу керек, оны айту керек. Аға айтпақшы, кемшіліктерді айта бастаймын деді ғой ағамыз. Сол арқылы біз сөйлеміз, сол арқылы ішіміздегі бұғып ағарады. Жаман неміз, нәпсіміз. Міне Гүлмиран жаңа айтып жатқан мақтағанда емес, шындық айту білу керек. Мен мысалы, менің бір кемшілігім, мен кісінің кемшілігін көрсем де, көңіліне тимейін бе деген сияқты айтпаймын, бірақ та кейін ана кісі қиналып жатқанда ойлаймын, қап неге сонда айтпадым деген сияқты. Ол айту керек. Ол кісі, мен сіздің кемшілігін айтсам, мен сізді құтқарып қаламын. Бір жағынан өзімде кесе құтқаратын сияқтымын сол біреудің есін. Сондықтан енді осы жол әлі де тәрбиелеу, әлі де сондай істейміз. Мына Құралайға апайымызға сөз. Енді мен Мәруа бір-екі ауыз сөз қосып кетейінші. Жаңа сен Айша ана туралы айттың ғой. Сен осы жолдан қызметінен босатшы дегендей мағынада сұрапсың ғой. Сонда Айшаны айтты ғой. Біз саған жасартамыз, күш қуат береміз, еңбек етесің дейді. Енді сырт көз көріп тұрады ғой. Мен 2 жыл болды осы Астанада жүрген. Мен байқағаным, сен 60-тан ассаң да 30-дағы жас келіншектердің істей алмайтын тіршілігін істеп жатырсың. Ол қандай тіршілік? Мына сөз майданында сен әрбір уақытты пайдаланып қап, әрбір адамнан ақпарат, сұхбат алып, соны дәріптеп ата жолын, дәріптеп емес, ата жолының құндылықтарын ашып, көрсетіп, бәрін халық білсе екен деп таратып жатырсың. Енді осы тіршілік істеу үшін күш қуат керек қой. Аталар беріп жатыр ғой. Және кісілер тыңдағандар айтады, мына кісінің дауысы қандай жақсы дейді. Бет әлпетінде өзгеріп келе жатар. Қызмет еткен сайын мына күш қуат жастықта береді екен, иә? Кейбір кісілер айту керек, мыналар 60-тан асты, 60-қа келіп, үйде жатпай ма немерелердің жанында? Әрине, немерелердің жанында болған жақсы ғой. Бірақ та мына қызмет істесең, сен өзіңе жақсылық істейсің. Өзіңді алып шығасың, балаларыңды алып шығасың, немерелеріңе де күш қуат бересің. Сонда салыстыршы, жер мен көкте ғой, немереңнің жанында жүрген тиыш па, әлде мынау жақсы ма? 100 есе жақсы. Өйткені сен жақсылық әкеліп жатырсың. Маңындағы туған туыстарыңа, балаларыңа, немерелеріңе, және міне көрермендерге. Қарашы, қандай ол сауап қой. Ертең ана дүниеге өткенде маңдайың жарқырап барасың. Солай емес пе? Қалай ойлайсыңдар? Алла соған жеткізсін. Әрине. Құралайсыз Маруан әпкеге әрине. Маруан әпкеге әрине біз қашанда қызға қараймыз. Ютубқа шыққанда дағы күтеміз, сосын комментариясына тоқтамаңыз алға деп комментарий жазамыз. Әрине Маруан әпкеге Алла тағала күш қуат берсін. Қашанда біз демеудеміз. Кешеде мен айтып жатырмын, Айшанадан шыққанда Маруан әпке батаңыз тереңнен шықты деп үнге жалғандыңыз деп. Неге қазірдағы Гүлмира ақыл айтып жатыр, Маруан әпке жалғандыңыз үнің батаның деп. Қуаныштымыз әрине. Осындай үлкен керуендерге баруға мен де бір үлкен дайындықпен шықтым. Рамазан айында 2 күн бұрын ораза тұттым.
бұл енді бір керуеннің тізімінен мен бірінші керуеннің тізімінен тыс қалдым. Мен ренжіген жоқпын, лайық емеспін деп ойладым. Екінші керуеннің тізімінен мен іліне алмадым, онда да ойладым, лайық емеспін, бірақ тағы да жақсылық күттім. Өйткені қасиетті Рамазан айы келе жатты. Рамазан айында өз-өзімді қамшылап, өз-өзімді өте қатаң ұстадым. Сөйтіп, неге айттан кейін біз осы үлкен керуенге шықтық. Аллаға да шүкір, жанымызда, айналамызда осындай мықты-мықты аққулар, Айнұр аққумен иықтас болып, намаз оқып, бірге дәмдес болғанымызға, Мәруан әпке бар, мінекей Гүлмира өзіміздің аққу қызымыз, қашан қоңырау шалсаңдағы жауап беретін, сұрақтарыңа, сауалдарыңа жауап алатын, өте сондай ашық, мінекей аққулардың арасында барып қайтып келе жатқанымызға өте қуаныштымын. Әрине кемшілігіміз болды, кемшіліксіз керуен түзелмейді, керуен жүре түзеледі. Сондықтан кемшіліктерімізді келесі жолы түзетуге асығамыз. Былай жағдайды алғанда, жалпы алғанда керуеніміз өте тамаша өтті. Енді менің беретін нем Ысқақ бабада айтпаппын. Ысқақ бабаның басында алған ақпаратым менің өте шырақшы кісі, өте жақсы кісі. Бізді жақсы қарсы алды. Сөйтіп бір зікірде отырғанда зікір өте мықты зікір болды. Маған көріністе, әрине ол жерде тазарту өте мықты өтті. Маған көріністе көрсеткені мына тақтайшыда тұрған қыш құмырандарды көрсетті. Сосын ойладым, әлгі қыш құмырандар алдыдағы жез құмыранға ауысты. Айналды. Сосын айналды. Енді ойлаймын, бұл қалай бұл дедім. Сосын бір мезгілде әлгі қыш құмыранның, жез құмыран алдыдағы күміс құмыранға ауысты. Ойладым, бәрімізге бір-бір құмыран бере ме екен дедім. Жоқ, бәрімізге бір-бір құмыран екен, бірақ әрқайсымызға әр құмыран бұйырады екен, бірақ іші бос екен. Сонда келген, тылсымнан келген, әрқайсым біреумізге қыш құмыран, біреумізге жез құмыран, біреумізге күміс құмыран бұйырады екен. Бірақ іші бос. Ата бізді Ысқақ баб күтеді екен, келесі жолы сол құмырандарын толтырып келіңдер. Сондай сауалмен бізге соны берген екен. Келесі атамызда Тектұрмас атаға келдік. Тектұрмас атада ата бізді өте күтіпті, сағына күтіпті. Күткенде атаның басы өте ластанып қалған екен. Мына халқымыз, Тараз қаласында халқымыз түсіне білмейді екен, атаның басын қадірлей білмейді екен. Көбі емес, бүкіл адам деп айтуға болады, жалаңаш барады екен. Мына жас жұбайлар да барады екен, көйлектерімен ашық-шашық барады екен. Сол жерде сосын бөтелкелер жарылады екен, жарғызады екен өздері сол жерде. Соның барлығы дұрыс емес екен, сол Тараздың адамдарына соны жеткізу керек. Айналайындар, жаңа ғана үйленген жас жұбайлар барсаңдар, атаның басына киініп барыңдар. Әурет жерлерінде жамылып барыңдар. Сол жерге барғанда Құран бағыштаңдар. Ол жерге сыңғырлатып бутылкаларыңды алып бармаңдар. Өз бақтарыңды өздерің шауып атысыңдар сол жерде. Ата өте наразы. Сол тұрғынның, сол Тараз қаласының тұрғындарына өте наразы. Әрине біздің топ барғаннан кейін зікірмен өте таза болып, ол жер бәрімізге Тектұрмас ата өзінің үлесін әрқайсыңа таразыға салып бөліп берем деді, өзінің қасиетін. Тектұрмас ата көріп келдік атауын. Айшананың басында кесенесінде зікір оқығанда Айшана жоғарда отырды дағы, сәукелесі өте ұзын екендағы, сол сәукеледен бізге қуат түсіп тұрды. Үлкенше бізді осы жерге дейін, сол кесенеге дейін сәукелесімен аппақ болып нұр түсіп тұрды сол жерде. Бәрімізге бөлді. Жалғыз ғана сәукелесінен.
енді батасы өте керемет болды. Бабажан Хатуна анамызға келгенде аналардың бәріне мейірімділік бердім деді. Қарахан атаның басында бәрімізге батырлық берді, бәрімізге найза ұстатты. Өте керемет сондай көріністер болды. Енді әзиз түкті шашты бабаға келгенде өте әрине өте ерекше болды, өзіме көріністі көрсетті. Сонда атаның кесенесінде зікір оқыған кезде маған өзімнен жылан бөлініпті. Жылан болғанда ана қолтырауынға айналып кеткен екен. Сол жойылып, сол жерде топыраққа айналды. Сосын мына бұрыштан маған тағы да бір қолтырауын келе жатыр екен. Қолтырауын келе жатыр екен. Соны да тез бұрылтты, жоқ қылды. Сол жерде көп біздің маңымыздағы енді бәрі топтағы кімде сонда қолтырауындар, жаңағы жыландар жойылды. Суында, атаның суында, күміс суында шомылып шәйілді. Өте керемет тазару болды. Барлықтарымызға қабыл болсын. Мен өте қуаныштымын, бақытты адамдардың біреумін деп есептеймін. Бәріңізге рахмет. Тіпті тамаша болды. Ойламаған жерден видео түсіріп кеттіңдер ме?